Досым, бір сәт тоқта. Өміріңді ойлап көрдің бе? Сен кімсің? Қайда бара жатырсың? Абай атамыз айтқан: өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегіңмен ақылың екі жақтап. Бұл жай ғана сөз емес, бұл өмірлік заңдылық. Себебі өзіне сенбеген адам ешқашан жеңіске жетпейді. Көп адам армандайды, бірақ әрекет етпейді. Ал Абай бізге «еңбек қылмай ер оңбас» деп ескертеді. Егер сен бүгін бір қадам жасасаң, ертең сол қадамың үлкен жолға айналады. Абайдың тағы бір сөзі: «Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалан». Яғни әр адам өмірде өз орнын табуы керек. Басқаға еліктеп, өз жолыңнан адаспа. Бүгіннен бастап өзіңе сен, арманыңды қорға. Себебі Абай айтқан бір-ақ сөз өміріңді өзгертуге жетеді. Кейде өмір сізді құлатады, бірақ ұмытпаңыз: қайта тұрудың күші сіздің жүрегіңізде. Түңілген жан – жеңілген жан. Өмірде қиындықтар сізді тоқтату үшін емес, шыңдау үшін келеді. Желге қарсы жүзген ғана мақсатына жетеді. Өз арманыңыз үшін күресіңіз, себебі ешкім сіздің орныңызға оны орындамайды. Кеше кеткен күн қайтып келмейді, ертең келуі мүмкін емес. Бүгін сіздің қолыңыздағы жалғыз мүмкіндік. Әр сәтті бағалаңыз. Табандылық – жетістік кілті. Бір қадам алға бассаңыз, сіз арманыңызға бір қадам жақындайсыз. Жеңіс – сабыр еткенің, жеңіс – еңбектенгенің. Қиын сәтте тастамаған ісіңіз сізді мақсатыңызға жеткізеді. Адамның ең үлкен байлығы – уақыты, ең үлкен қазынасы – денсаулығы, ең үлкен күші – арманы. Өміріңізді осы үш нәрсені сақтауға арнаңыз. Өмір – өзен, сен қайықсың. Қайда бұрсаң, сонда барасың. Өз бағытыңызды өзіңіз таңдаңыз. Тәуекел етпеген жеңіске жетпейді. Қорықпаңыз, ең үлкен жетістіктер қорқыныштан арғы жақта. Бүгінгі кішкентай қадам – ертеңгі үлкен жеңістің бастауы. Бүгін бастамаған ісіңізді ертең өкінбеу үшін қазір бастаңыз. Сіздің ең күшті қаруыңыз – сенім. Өз өзіңізге сеніңіз, әлем де сізге сенеді. Өмір – қысқа сапар, бірақ әр күн үлкен мүмкіндік. Уақытты босқа өткізу – өмірді босқа өткізу. Арманың үлкен болсын, себебі кіші армандар адамды қанаттандырмайды, үлкен мақсат адамға күш жігер береді. Біреудің сен туралы ойы – сенің шындығың емес. Басқаның пікірімен өмір сүрме. Кемшіліксіз адам жоқ, бірақ өз кемшілігін түзеткен адам – нағыз жеңімпаз. Сәтсіздік – ақталу емес, жаңа бастаманың белгісі. Жеңіске жеткен адам жеңілмеген адам емес, қайта-қайта тұрып, соңына дейін күрескен адам. Бір нәрсені бастауға ең жақсы уақыт кеше еді, екінші жақсы уақыт – бүгін. Өмір – шахмат тақтасы, әр қадамың маңызды. Қайда бассаң да, ойланып бас. Бақыт – алыс жол емес, жүректегі тыныштық. Жақсылық жасауға асық, себебі қай күні өзіңе сол жақсылық қайтып келетіні белгісіз. Өзгергің келсе, әрекет ет. Таңды күліп қарсы алған адам кешті жеңіспен аяқтайды. Өмірде ең мықты адам – құлаған соң қайта тұра білген адам. Жүрегіңдегі сенім – жолыңдағы жарық шам. Болашақ – бүгінгі таңдауларыңның нәтижесі. Кемелер айлақта қауіпсіз, бірақ олар үшін айлақта тұру емес, теңізде жүзуге арналған. Тәуекелсіз өмір – Дәмсіз тамақ секілді. Өзгенің табысын көріп қызықпа, өзіңнің жолыңды сал. Тасқын суды тоқтату мүмкін емес, ал алға ұмтылған жанды ешкім тоқтата алмайды. Кішкентай жеңістер – үлкен жеңістің баспалдағы.